Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендерім. Біз бүгін қонақ күтеміз. Сіздермен бірге осындай керемет дастархан жасайтын боламыз. 5 адамға арналған. Мейпан, қонақ күтіп жатсың ба? Біз тамаққа манты жасайтын боламыз. Қасымда балалар, олар осылай менің қамыр жайған кезде осылай қасымда отырып тоже жайған жақсы көреді. Сол достар, 2 күлше жасадым. Елеп, қазір отқа қоятын боламын. Мантымызды біз жасап қойдық. Енді Мейірім екеуміз дастарханды жайып, дастарханды жасайық деп жатырмыз. Бүкіл там дәнек-пәнек, анау-мынауларды қоямыз. Себебі бізде уже 6-дан кетті. Біз қонақтарды сағат 8-ге шақырған болатынбыз. Столды біз залға қойдық. Үйді де реттеп, балалар да көмектесіп жатыр әйтеуір. Енді міне мантымызды түйіп, мантаваркаға салып қойдық. 45 минутта піседі енді. Өте сочный, мощный болыпты, қонақтарға өте ұнады. Мама, больно? Сал. Тағы да сал кішкене. Тағы сал қызым. Өте салайыр. Сал. Как здорово! Я мама. Біз мына жерде Мейірім екеуміз печеный, яғни пирогтарды сағаттырмыз. Бұл пирогты біз сатыла салдық. На сметанный с этим
с черникой ғой деймін. Сондай пирог өте дәмді екен. Жақсы кондитерскийде пісіреді екен. Негізі осы қанша адамға жасасаң да бір өте көп ыдыс-аяқ шашылады, иә. Сіздерде де солай ма? Кажется, бір 5 адам келеді, бірақ бар ғой, бүкіл ыдыс шашылған сияқты болды. Бар ғой, қаншама ыдыс жудық түнге қарай. Мама мандарин. Мама сол, әгерім қойып отыр тарелка. Да. Мама сол. Міне достар, осындай красота дастархан шықты. Қонақтар да риза болды, біз де риза болдық. Сол достар, сіздерге ұнаса лайк басып, комментарий жазыңыздар. Сау болыңыздар.